Сәлем баршаға, Олжас Оқастың влогын күтіп қалдыңыздар ма? Мінекей, жаңа шығарылым, кеттік бастаймыз. Ұстазыммен бірге бар жатырмыз, Евгений Кубеков. Кезінде Мотор KZ сайтын біраз шулатқан редактор, өте білікті маман, мені тәрбиелеп жүрген кісі қазіргі таңда. Қаз көрсетеміз, пресс-таңғастар қалай өтетінін Алматыда. Газель ұйымдастырватыр, бір түрлі. Land Rover емес, Кадиллак емес, газель. Забрендированный чувак. Кадиллак, Land Rover. Сейчас еще, наверное, будет ручка газ. Мультибрендовый. Лимаешь свой бутатный вещь. Мультибрендовый. Мультибрендовый. Жаным әшейін. Сүйп-сүйкімді машина. Қалаға өте ыңғайлы. Шамамен 10-11 литр жиде. 100-ге. 11 литр жиді қалада. Қарандаш, но Байбектің брусчаткасы. Әлі сынған жоқ, бүлінген жоқ. Это хороший брусчатка. Yeah. Бұйыртса, Сағынтаевтың брусчаткасын күтеміз. Давайте начнем. Я, скорее всего, начну с того, что представлю наше руководство. Это наш генеральный директор Фондри Вадим Михайлович. Играет, имеет колоссально просто опыт в автомобильном бизнесе, как в Республике Казахстан, также и на руководящих должностях международных компаний. Он запускал бренд «Джили» в Республике Казахстан и с 2019 года является генеральным директором группы компаний «Вираж». Казахстан предпринял определенные шаги для того, чтобы, скажем, формировать именно внутреннее производство. Закрытой пошлины у нас нет, акцизов у нас нет. Но у нас есть добавочная стоимость на импортируемые в виде готовой продукции товар, формируется за счет как бы, таких моментов, как организационный сбор. Вот. Санкции это лично к Дерипаске были применены? Токсичные активы нет. Ну, не к Дерипаске. У Дерипаски на самом деле все хорошо. В настоящее время инвестировал, насколько я читал, опять же, по Форбсу, читал, что... Ну, а газ-то страдает из-за него? Газ страдает сам по себе, нет. Ну а как же двигатели нельзя? Вот Каменцы китайские, которые ставят сейчас, как там, какой сейчас бренд стоит для катерпиллеров китайских? Нет, они сейчас Каменцы ставят и дальше. Но он же не Каменцы называется. Ну это уже второй вопрос. Сомен Газ Групп ұйымдастырған жиын аяқталды. Жалпы жиынның қорытындысы бойынша мен түсінгенім, газдың қазір сатылымы нашар, бірақ аздап өсіп келе жатыр. Биыл 3000 көлік сатпақшы, алғашқы жарты жылдықта 1500 көлік сатты. Жуырда олар Семей қаласында зауытты үлкейтеді, бар зауыт соны үлкейтеді. Және жағы сатылымның төмендегені Ақыштың Ресейге салған санкциясы үшін, өйткені қосалқы бөлшектер зауыттарға жетпей қалған, сол себепті де сатылым көрсеткіші төмендеді. Бірақ локализацияны арттырамыз дейді жігіттер. СКД технологиясымен газельдер Қазақстанда жасалады. Газель Next, бизнес, және автобустар бар шағын. Мне очень сильно понравилось то, что они собираются локализировать всю линейку Казахстана. И строить еще больше семипалатинских ребят. Да. Мы обязательно съездим и, наверное, Балкорек покажем. Я семей джиктеры сәлем күтіндер бізді. Айтпақшы, сендерде бұйыртса 500 жұмыс орын дайындалады, сондықтан. И Олжас встретится с семипалатинскими подписчиками. Да, бұйыртса. Фан-митинг. Так, джиги, Астана Моторсқа келдік. Қазір трейдинг системасы бойынша машиналар қалай сатылатынын көреміз, бағаларын айтам. Баға лайк, так что баға лайк. Лайк басып қойыңдар. Қараңдар, Volkswagen Golf 2014 жылғы 54 мың жүрген, міне жақсы пробег. Қызыл түсті, салоны шүберек.
бағасы 5 500 000 теңге. Алғашқы жарна 1 000 000 төлесеңіз, 5 жылға қарызға берет машинаны, ай сайын 135 000 теңге төлейсіз. Егер рөлі тосып кеткен болса, онда жүрісі сай келмейді деген сөз жазылған ақпаратқа. Бірақ біз көріп тұрғандай, рөлдің жағдайы жақсы және салонында тамаша екен. 50 000 расымен де жүрген мынау. Ескі Land Cruiser қанша тұратын көрейік. Мынау 2013 жылғысы, 76 000 жүрген. 19 300 000 теңге екен бағасы. Алғашқы жарнасы 3 860 000 теңге. Қарызға берілетін ақша 16 594 000. 5 жылға дейін айына, жігіттер, 500 000 теңге төлеу керексіз на көлікті сатып алу үшін. Артық қатар да бар. Тема. Мынаны бүйтіп түсіресіз де, жоғары көтересіз. Сол кезде бізде 3 қатарлы көлік болады. Бірақ машина шаршағаны көрініп тұр. Достар, мына Mercedes 3,5 литрлі, 2013 жылғы, 124 000 жүріпті. Бағасы 11 380 000. Алғашқы жарнаны 2 276 000 қып берсеңіз, 5 жылға сізге ай сайынғы төлемді 281 000 қып санап береді. Бұл Next Car-дың бағалары. Алматыдағы Райымбек даңғылы бойында орналасқан. Қараңдар, салон тамаша. Мына ортадағы аналогтық сағат премиум классқа меңзейді. Сервистік кітапшасы бәрі орнында, салоны тозбаған екен. Мерседестің батырмалары, қондырғылары. Мерседестің ошышым, ұстемейді оны. Достар, бұл Мерседестің алғашқы ақауын таптым. Ортадағы панельдің қақпағын ашып итеріп едім, ол кері қарай қайтпай жатыр. Не, трейдингдегі машиналар осындай болу керек. 12 000 шақырым жүрген болу керек. 2015 жылғы 1.8 вариатормен әдемі машина. Не, мынаны алуға болады, бірақ бағасы енді удай. 8 000 000. Вариатор? Да. А4 вариатормен. 200 000 шығады айына, 5 жылға санасаңыз. Жалпы бағасы 8 000 000. Қышқылдау әрине, бірақ Audi қымбат тұратын машина жалпы. Мен Абай мен Гагарин қиылысына жақын маңда жұмыс істеймін. Бұл жерде Дом на Абайе деген тұрғын үй кешені салынып жатыр. Қазір міне Алатау бекетінен, яғни метроға кіріп, Мәскеу деген станцияға барам. Оның жанында менің бауырым шаштараз болып істейді. Шаштараз емес ау, қазір барбер деген бір тренд деген сөз бар ғой. Жалпы мен Алматыда қоғамдық көлікпен, метромен жиі жүремін. Өйткені көлігім жоқ. Иә. Қазақтың белгілі автоблогерінде өзінің жеке көлігі жоқ. Позор. Фу, лох деп жазып қойсаңыздар комментке. Сенде де мынандай оңай карточкасы болса, лайк басып қой. Жалпы мен саған қазір көпті айтқым келеді. Жалпы жағы шығы қолыңнан ішкім келеді. Жаппай мәселелер бар, жаппа есікті дедім. Жаққа майыңмен бірге шекеріңді салшы дедім. Жалпы әзіл оның бәрі әзіл әзіл. Қақ үстімді шаңбасы үйдің іші киімдері. Қақ үстімді тақта отырға еріңмін. Еріңмен, еріңмен ойнама менімен сен. Менімен, менімен. Не бәрі 11 минутта мен Алатау станциясынан отырып Мәскеу бекетінен шықтым. Неге? Тура жанымда Барбер Шоп 86 деген шаштараз орналасқан. Жалпы локациясы керемет. Тура метроның жанында. Дәлірек мекен жайын айтсам, ол Абай даңғылы Алтынсарин мен Матазалка көшелерінің арасында. Қасында Мәскеу деген сауда ойын сауық орталығы бар. Және міне Мәскеу деген тұрғын үй кешені, соның бірінші қабатында Барбер Шоп 86 деген жазу бар. Қазір шашталамыз. Сол шаш алуға кел. Ал мен подписчиктерім күлет, сен шашың пидерский, андай гейский нормально болса еді. Айтпақшы, Ернар менің нағашым, бауырым. Әу баста қызметін
военкада бастаған, әскери қызметкер болып. Кейін одан аса пайда жоқ екен түсінді және осы бар бір оған әлдеқайда қызық екен және ол жерден де мол табысқа кенелуге болатынын түсінді. Және соның арқасында қазір напақасын тауып отыр, сондықтан жігіттер жұмыстың жаманы болмайды. Қызмет ету керек, жұмыс істеу керек, сол кезде ақша да, абырой да бәрі келеді. Алматыда барбершоптардың конкуренциясы сұмдығы Ернар. Әрбір районда 5-6 барбершоптан бар. Енді ол мастерлерге де байланысты. Қазір мен шаш алдырып жатқан барбершоп 86-та жігіттерге шаш алу 4000 теңге бағасы. Бірақ егер Олжас Оқас деген промокодты айтып қалсаңыз, сіздерге 20% жеңілдік жасап береді, сондықтан келіңіздер. Ернар да сізге қызмет етіп беруге дайын. Шашым болайын деп қалды. Мына жоғарғы жағын мен өсірмекшімін. Кәдімгіше ертең түйіп алатындай. Ал шеттерін әзірше осындай қырқа беремін. Әзірше мына жоғарғы жағының ұзындығы қысқа, сондықтан бір 2-3 айдай өсіру керек. 4 айда мына шаш ұзын болады. Бір 13-14 сантиметрге жеткен кезде оны бүйтіп түйіп қоюға болады. Самурайлар құсап. Қызыл қызыл гүл ойдым, қызарғанша күту ойым, қажетіме қолым. Қызыл сұлу нәзік мойын, қиын найза жандарым, түкенем қорлан. Оо, шашты зың қылды ма? Достар, мен инстаграм парақшама жазылып қойыңыздар. Келесі көріскенше аман сау болайық. Сіздермен бірге болған мен Олжас Оқас.